بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قرمت باورلار قرمت جماعه өкінішке орай соңғы уақыттарда дінге діни қызметке дін қызметкерлеріне түрлі түрлі сөздер мен айыптаулар айту әлеуметтік желіде жиі көрініс беріп жатыр сол ө, мәселенің бірі жақында ғана осындай бір видео үндеу жасалып дінімізге пайғамбарға құранға қатысты бір жақты сыңар езулік бір пікір айтылғандығы бізді қынжылтады әрине Ә, біз ә, діни мәселені көтермес бұрын дінге қатысты бір сөз айтпас бұрын жан жақты ойланып нақты дәлелменен ә, жағы дұрыс пайымменен ә, сөйлеу қажет екендігін ұмытпауымыз керек ә, біздің дініміз ислам пайғамбарымыз мұхаммед саллаллаху алейхи уасалям кітабымыз қасиетті құран міне сол қасиетті құран деп айтып отқан осы құранымызға құрандағы айтылған аяттарға бір жақты өз ойымызбенен талдау жасап яки болмаса оған түсіндірме беру өзгелердің санасына кейбір жандардың санасына ә, күдік ұялатуы мүмкін сондықтан да сол айтылған видео жазбаға қатысты бірнеше мәселені ә, тоқталып өткім келіп отыр біріншіден құранды түсіну үшін құранның түсу себебін білу әрбір ғалымға міндеттеледі яғни араб тілін жетік білумен қатар құранның сүрелерін оны, оның аяттарының қашан қай уақытта қандай себепке қандай мәселеге қатысты түскенін білу ол ә, талап етіледі себебі кәпірге айтылған яки ә, болмаса мушрикке айтылған немесе басқа бір жағдайға айтылған аятты мұсылманға қарсы айтуға ол ә, дұрыс болмайды ол құранның біз мағынасын бұзамыз өз бетімізше түрлі мағына беруге тырысу ә, өзгелердің адасуына яки ә, болмаса өзіміздің адасуымызға ә, себеп болады сондықтан да құранның түсу себебін білуіміз керек болады бірінші кезекте екінші кезекте ә, сол ә, құранның түскен сүрелердің аяттардың тәпсірін яғни оның не үшін айтылғандығын бұл жерде қандай мәселе меңзеліп тұрғандығын сол ғалымдардың түсіндірмесіне де жүгінуге міндетті боламыз өйткені біз барлығын бірдей тікелей мағынасынан ала алмаймыз ә, біз тарихымызға қарайтын болсақ ә, мұсылмандардың ішінен де кейбір ағымдар шыққан адасқан ағымдар олар да құранды өз беттерінше түсініп өз беттерінше бір жақты мағына беруге яғни буквализм дейміз ғой құранның тікелей мағынасын алып пайдалануға өздерінің ұстанымдарын соған сәйкес көрсетуге тырысқан жағдаяттар орын алғандығымыз тарихтан жақсы білеміз сондықтан да бұлай жасау адамды адасуға құрдымға жетелейді ә, сол видео жазбыда ә, мына нәрсені келтіреді яғни құранда ә, ислам дінін қандай ел қабылдау керек қандай ел қабылдамау керек деген секілді ә, мағынадағы аятты ә, түсіндіруге тырысады видео жазбада және де оны ақсап сүресінің 92 екінші аяты деп көрсетуге тырысады әрине қолда ұстаған құранның ішін ашып қарайтын болсақ ақсап сүресінде өзі 73 үш аятпен бітеді тоқсан екі аят дейтін ол жерде аят жоқ бірақ осы ә, біз ә, зерттеуіміз барысында бұл аят ә, анғам сүресінің тоқсан екінші аяты екендігін ә, біз нақты түрде айта аламыз және де ол аятта алла тағала былай дейді осы құран өзіні, өзінің алдындағыны растаушы мүбәрәк және қалалардың анасы мекке және оның айналасындағыларды яғни бүкіл адамзатты ескертуің үшін біз түсірген кітап және иман келтіргендер оған сенеді әрі намаздарын сақтайды деген әнғам сүресінің тоқсан екінші аяты екендігін айтқымыз келеді бұл жердегі сол ә, мекке және оның айналасындағы деген сөзді ә, тәпсіршілеріміз аударған кезде оны түсіндірген кезде бұл шығысы мен батысы деген абдулла ибн аббастың айтқанындай бүкіл жер беті жер шарындағы адамзаттың барлығына түсірілген деген мағынаны берген сондықтан да құран бұл тек мекке немесе оның айналасындағы белгілі бір қауымдар үшін ғана түсірілген кітап емес бұл жер шарындағы барша адамзат үшін түсірілген кітап екендігін пайғамбарымыздың соларға жіберілген ақыр бүкіл адамзатқа жіберген пайғамбар екендігін осы аятта түсіндіріп береді үшіншіден пайғамбар саллаллаху алейхи уасалам бұл тек қана араб ұлтына ғана жіберілген жоқ адамзаттың баршасына жіберілген алланың соңғы пайғамбары бұған қатысты құранда көптеген аяттар бар біз бірнешеуіне ғана тоқталып өткіміз келеді юсуф сүресінің жүз төртінші аятында алла тағала былай дейді ол құран яғни ол күллі әлемге ескерту дейді ал енді сәбә сүресінің жиырма сегізінші аятында былай дейді уа мұхаммед дейді біз сені күллі адамзатқа сүйіншілеуші әрі ескертуші етіп қана жібердік алайда адамдардың көбі бұ, бұны білмейді дейді Саба сүресінің жиырма сегізінші аятында сол секілді ә, ағраф сүресінің жүз елу сегізінші аятында тағы да алла тағала да былай дейді уа мұхаммед былай деп айт дейді ей адамдар ақиқатында мен көктер мен жердің билігіне ие алланың сендердің барлығыңа жіберген елшісімін деп айт яғни бұндай аяттарды тағы да келтіре беруімізге болады құран тек қана бұл жерде айтқымыз келетін нәрсе құран мекке және оның айналасында халыққа ғана түсірілген жоқ құран және де ардақты пайғамбар мұхаммед саллалаху бүкіл адамзатқа жіберілген яғни бұл алланың қасиетті кітабы алланың соңғы елшісі деп біз осы құран аяттары арқылы жеткізгіміз келеді төртіншіден юсуф сүресінің екінші аятын мысалға келтірген жазбада біз ол аятта қараған кезімізде ол бұлай бір жақ танытатын дүние емес екендігін ұғынуымыз керек яғни юсуф сүресінде айтылғандай және құранның басқа да аяттарында айтылғандай құран араб тілінде түсірілді неліктен өйткені пайғамбар саллаллаху алейхи уассалям яғни мұхаммед пайғамбарымыз араб ұлтынан шықты және де араб қауымына жіберілді сол кезде араб ұлтынан шыққаннан кейін пайғамбарымыз араб тілінде сөйлейді араб ұлтына құран алла тағала бұйырғанда араб тілінде түсірілді сондықтан да құран кәрімде біз ә, жаңағы айтқандай біз әр пайғамбарды өзінің қауымынан шығарамыз және өз қауымына өз тілінде сөйлейтін пайғамбар етіп жібереміз дейді сол себепті бұл жерде таңырқайтын немесе ә, тек қана арабтарға ғана түсті деп айтатындай жағдай жоқ құранда айтылғандай бұл ә, араб тілінде түсірілді бүкіл жер бетіндегі мұсылмандар да құранды араб тілінде оқиды себебі бұл құран араб тілінде түсірілді тек арабтарға емес бүкіл адамзатқа Ә, бесіншіден ә, бейне, жаз, бейне жазбада бейнежазбада айтылғандай ибраһим пайғамбарымызға да жала жабылады яғни ибраһим пайғамбар өзінің қарындасын алды дейді яғни біз білеміз тарихтан ибраһим пайғамбардың жұбайының есімі сара екендігін бірақ ол ибраһим пайғамбардың туған қарындасы емес Ә әсілінде түптеп келетін болсақ бүкіл адамзат ә, бір әке бір шешеден жаратылғандығын өрбігендігін білеміз адам ата мен хауа анадан сондықтан да бәріміз бұл тұрғыдан қараған кезімізде ә, біз бір бірімізге бауыр аға іні қарындас боламыз алайда ибраһим пайғамбардың жұбайы оның туған қарындасы емес екендігін біз ә, нақты түрде айта аламыз алтыншыдан бейнежазбада келтірілгендей кафирун сүресін ә, дәлел ретінде келтіріп сендердің діндерің өздеріңе менің дінім маған деген секілді ә, жаңағы әр, әр ұлттың өзінің діні бар ол оларға біз бізге деген секілді әңгімені айтуы бұл қисынға келмейді өйткені жаңа сөзіміздің басында айтқандай ә, құранның түсу себептерін оның сүрелерінің аяттарың түсу себептерін білуіміз керек болады кафирң сүресінің негізгі түсу себебі меккелік мушриктер мұхаммед пайғамбар саллаллаху алейхи келіп, олар былай деп ұсыныс жасайды яғни бір жыл біз сенің дініңді қабылдайық бір жыл сен біздің дінімізді қабылда дейді ғой сол кезде алла тағаладан осы кәфирдің сүресі түседі яғни ол жерде пайғамбар саллаллахуалейхи саламның тіліменен алла тағала айтып отыр сендердің діндерің өздеріңе менің дінім өзіме деп айт дейді яғни бұл деген сөз дініңді ауыстыра беруге бір жыл сенің дініңді бір жыл менің дінімді қабылдау деген әңгіменің шариғатта жүрмейтіндігін ескертіп отыр сондықтан да бұл жерде сыңар бір жақпенен қабылдап менің дінім осы қытайдың діні немесе жапон діні деген секілді бұл жерде ол аят оған айтылмаған бұл жерде түсірілген сүре мен аят мүшіректердің ардақты пайғамбар саллаллаху алейхи саламға келіп айтқан уәждеріне жауап ретінде түсіп отыр ә, және де жетіншіден тәубе сүресінің 29 тоғызыншы аятын ә, ада ә, мысал ретінде келтіреді ол жерде жаға ә, шайқасу мұсылмандарда ислам діні бір соғыс құмар дін ретінде көрсетуге тырысады да, әрине біз ол аяттың негізгі мағынасына қарайтын болсақ ә, алла тағала былай деп келтіреді кітап берілгендерден аллаға және ақырет күніне сенбейтін алла мен оның елшісі харам еткенді харам демейтін әрі хақ дінді ұстанбайтындармен қашан олар өз қолдарымен қор болған күйде джизия бергенше шайқасындар деген ә, мағынада келеді аят ә, енді бұл жердегі ә, олармен шайқасыңдар деген мәселе ә, сол ке, бұл ә, тәубе сүресінің 29 тоғызыншы аятының түсу себебіне қарайтын болсақ сол уақытқа шейін меккенің мүшректері және оның айналасындағы дінсіздер мұсылмандармен соғысып мұсылмандарға күн бермей оларға қысым жасап түрлі түрлі қоқан лоқы жасағандығын біз жақсы білеміз мұсылмандардың саны көбейіп олар енді өз, өз алдына бір дербес ислам мемлекетінің қр жаңағы іргесі қаланғаннан кейін алла тағала сол мүшіректерменен соғысуға рұқсат береді және де оларға ә, бұл жолы иә мұсылмандықты қабылдаңдар немесе мұсылмандықты қабылдамасаңдар, ислам ә, жаңағы ә, мемлекетін мойындап оларға төлеу төлеңдер деген мағынада алла тағаланың осы аят түседі сондықтан да бұл жердегі мәселе ислам соғыс құмар дін емес екендігін біз астын сызып тұрып айтқымыз келеді Ә, біз тарихқа қарайтын болсақ адамзат тарихында қайындай бір мемлекет болмасын көрші мемлекетті немесе басқаларды ә, жаңағы ә, жа, жаулап алмағанмен де оларменен ә, жаңағы ә, салық алу оқиғаларын болғандығын көреміз ә, бір мемлекет күшті бір мемлекет әлсіз мемлекетті яки ә, болмаса өздеріменен соғысқан бір мемлекетті ә, жеңген жағдайда оларға салық салғандығымыз ә, жақсы білеміз әне бұл адамзат тарихында көп орын алған ислам дінінде де осы мәселеде алла тағала мұсылмандарға бұйырып отыр сол мүшіриктер сендермен мүшіриктер ислам дінін қабылдағанға шейін олармен күресіңдер егер қабылдамайтын болса онда дейді олар салық төлеп сендердің биліктеріңді мойындасын дейді міне сондықтан да бұл аяттың негізгі түсу себебін біз ә, дұрыс түсінбеген жағдайда ә, Бейне жазбада айтылғандай ислам дінін бір ә, соғыс құмар дін, ә, дін секілді көрсету бұл ә, қателік болып есептеледі сегізіншіден ә, бейне жазбада келгенде ажам дейтін араб тілінде сөз бар ғажам немесе аджам дейміз ғой бұл құранда айтылғандай ә, араб тіл, ә, араб емес басқа ұлттарды яғни yani, басқа ұлттар деген сөз басқа тілдегі адамдар деген ұғымды білдіреді бұл кемістетін сөз емес сондықтан да бұл жерде ешқандай да бұл екінші сорт немесе кемістетін а, жағы арабтан немесе мұсылманнан басқа деген ұғымды келтірмейді пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам былай деп бұйырад ей адамдар дейді мұсылмандарға біздерге айтып жатыр ей адамдар дейді естеріңде болсын раббыларың біреу ешбір араб араб еместен араб емес арабтан ақтың қарадан қараның ақтан діндарлығынан басқа ешқандай артықшылық жоқ күмәнсіз алланың алдында ең мәртебелілерің діндар болғандарың деп пайғамбарымыз бұйырған сондықтан да бұл жерде ағажам деген сөз араб емес басқа тілде сөйлейтін ұлттар деген ұғымды ғана білдіреді бұл кемсіту немесе жаңағы ә, нәсілдікке бөлінуге ешқандай да негіз жоқ екендігін жеткізгіміз келеді тоғызыншыдан ә, араб еліндегі азаматтыққа қатысты мәселені айтыпты бұл шариғат тұрғысынан діни тұрғыдан ешқандай да дәлелге алынбайды өйткені ә, қайсы бір елдің ішкі саясаты бұл дінге ешқандай қатысы жоқ екендігін естен шығармайық бейнежазбада келгендей уағыз деген сөзге келіп оны у ағыз деген секілді өз бетінше бір жақты ә, түсіндіруге тырысқан құрметті бауырлар құрметті тыңдармандар ұмытпаңыздар қазақ тілінде яғни қай бір тілде болмасын қазақ тілінде араб тілінен парсы тілінен түркі тілінен енген сөздер бар Ә, мысалы мектеп мұғалім бұлардың бәрі араб тілінен дәптер қалам араб тілінен енген сөздер фарыс тілінен де енген сөздер бар сол секілді бұл діни термин ретінде уаизун дейтін араб тіліндегі уағыз дейтін сөз біздің тілімізге енген сондықтан да бұл жердегі ешқандай да у ағыз деп айта алатындай сананы улайтындай әңгіме деген ұғымға келмейтіндігін біз астын сызып тұрып жеткізгіміз келеді бұл діни уағыз насихат бұл араб тілінен енген қазақ тіліндегі сөз сондықтан да өз тіліміздегі кірмес де бұрмалауымыз бұл қателік болады құрметті бауырлар ә, мұндай дінімізге пайғамбарымызға қасиетті кітабымызға айтылып жатқан ә, бір жақты айыптауларды қабылдамауларыңызды сұраймыз әрине ә, қай заманда болмасын бұндай адамдар шығады қоғам ішінде әртүрлі пікір айтатын адамдар болады дінді айыптайтын мансұқтайтын адамдар шығады біз тек қана алладан ондай жандар үшін хидаят сұраймыз қасиетті рамазан айында алла тағаладан біздер дұға етейік бұндай адасып жүргендерге алла өзі тура жолын нәсіп етсін